Жер қалталы байларға ғана емес, әкім қаралардан да ауыспайды. Малын қайда бағарын білмей, жайылымнан қағылған жұрттың жан айқайын жеткізген мәжілісмендер бүгін ауыл шаруашылығы министріне жерді жеке меншігіне өткізіп алғандардың атын атап түсін түстеді. Қай облысқа бармасаңыз, жолдың оң жағы да, сол жағы да әкімнің жері. Қайтып атқан жер жоқ. Мал ұстап отырған, егін егіп отырған кісілер жерге зәру болып отыр, бірақ ана қолы күштілер сол бұрын қалпында қалып отыр. Мына жердің иелерін сіздерге мына шығарып тақтаға жазып қоюға кім кедергі? Өскеменге барсаңыз жердің бәрі Даниал Ахметтікі, Павлодарға барсаңыз Бақауыптікі, Астананың маңайында Шүкеевтікі, оны айтуға қорқып отыр бәрі. Бірақ сіздер осыны қашан жаңа сіздің баяндамаңызда айтылған мыңдаған гектардың бәрі өтірік. Ана халықтың бәрі наразы болып отыр. Мал ұстаған кісілерге жер жетпей жатыр. Соны сіздер мынандай әдемі баяндаманың орнына осыны қашан қолға аласыздар нақты? Депутат Дүйсенбиновтың ашуына тиген Ербол Қарашөкеевтің мемлекетке 5 миллион 200 мың гектар жер қайтарылды деген баяндамасы. Ел аралап келген халық қалаулысы ауыл шаруашылығы министрі айтқан санға мүлдем сенбей отыр. Қарашөкеев те депутаттың бұл пікірімен келіспейді. Оған дейінгі жерлерді қайтарғанда олигархқа да әкімге де қараған жоқпыз дейді министр. Келесі жылы тағы 5 миллион гектар мемлекетке қайтарылмақшы. Әкімдердің жерлерін жерлерге тиіспей қорғап отырып деген мен қабылдай алмаймын. Себебі биылғы жыл 5-те 2 миллион гектар жерді қайтардық. Кімнің жерлері ол? Сол әкімдердің жерлері бұрынғы болған олигархтардың жерлері. Ендігі жылда тағы да 5 миллион гектар қайтарамыз. Ол жұмысты қазір біз жандандырып отырмыз.